редакцияны сатып алды дегенге не дейсіз? Таң қалам ғой, таң қалам. Мен қалай сатып алам? Мен өз еңбегіммен істедім. Барлығын дайындалдым, команда бар. Оны просто сондай елдерге таң қаламда, просто сондай жасаған еңбегінді жоққа шығарып тастайды да. Перизатты дәл қазір алып қаша алатын едіңіз ба? Өз басым ұзатып алғым келеді. Перизатты. Наровно емес деп, Перизаттың өзгелерден айырмашылығы қандай? Жер бетіндегі қанатсыз періштені айтып отырсыз ғой, сондай әдемі бір көзі, бір кішкентай бөпенің көзі сияқты еркек адамды кәдімгідей еркек ретінде сездіре алады. Андай өзінде бір чувство болып болады ғой. Мен еркекпін деген сияқты сондай чувствоны бере алатын, адам баласын құрметтей алатын ақ көңіл сондай жан. Ернар әлде Сәтдәулет? Сәтдәулет аға, конечно. Сәтдәулет. Иә. Өміріңізде топ 3 маңызды адам? Әкем, әпкем, інім. Мүмкіндік болса, анаңызға не айтар едіңіз? Неге бұндай сұрақтар? Әрине, сол жақсы көретінімді айтатын едім. Что үмітін ақтайтынымды. Сол анамның бір сөзі бар еді. Анам өнер адамы болған ғой енді. Үйде ешкім музыкаға қызықпайтын. Айнаның алдында мен тарақпен телефон ұстап алып андай өлең айтып тұратын. Осы бала мен жолымды қуады, осы бала мен арманымды орындайды деген сияқты. Сізге сол кісі сенеді? Қиын ол нәрсені айту маған. Ағайын туыс бауырға, сәлем айтуған ауылға, өзінде барып қайтарман, көргенше аман бол жананам. Жоқ, тастады, менің қараңыздар. Перизатпен қол ұстасқан. Бұл таңсықтағы кездегі сурет едің ғой. Неге алып